Сіздердің қарауларыңызға 2014 жылғы бюджетке енгізілген және бюджеттің теңгерімділігін қамтамасыз ету мен мемлекеттік басшысының тапсырмаларын іске асыруға бағытталған өзгерістерді орындау үшін қабылданатын 2014-2016 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы Қазақстан Республикасының заңын іске асыру туралы Қазақстан Республикасы үкіметінің 2013 жылғы 12 желтоқсандағы қаулысына өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы үкіметі қаулысының жобасы ұсынылып отыр. Қаулы жобасы бюджет кодексінің талаптарына сәйкес қалыптастырылды. Ол жергілікті атқарушы органдарға берілетін нысаналы трансферттердің сомаларын бойынша өзгерістерді 2014 жылға арналған республикалық басым бюджеттік инвестициялар және 2014 жылға арналған мемлекеттік тапсырмалар тізбелерін өзгерістерін ескере отырып жүргізген нақтылауды қамтиды. Бұдан басқа жобада 2014 жылғы 7 наурыздағы номер 761 Қазақстан Республикасы мемлекеттік басқару жүйесін одан әрі жетілдіру туралы Мәдениет және ақпарат министрлігін, ақпарат және мұрағат комитетін және көлік және коммуникация министрлігін байланыс және ақпараттандыру комитетін таратумен және Қазақстан Республикасы байланыс және ақпарат агенттілігін құруына байланысты Қазақстан Республикасы президентінің жарлығын іске асыру үшін республикалық бюджет шығыстарын түзету ескерілді. Сондай-ақ, қаулы жобасы жалпы сомасы 33 миллиард 400 миллион теңге кейінге қалдыру шартымен ағымдағы жылы нақтыланған республикалық бюджет жобасына енгізілген. Аса маңызды әрі жедел іске асыруды қажет ететін міндеттерді іске асыруға бағытталған басым республикалық бюджеттік инвестициялық тізбесін қамтиды. Қаулы жобасында республикалық бюджет комиссияның алдыңғы отырыстарында мақұлданған бағдарламалар мен кіші бағдарламалардың ішінде бұрын жүргізілген қайта бөлулер көзделген. Басым міндеттерді жедел қаржыландыру және іске асыру мақсатында республикалық бюджеттік бағдарламалар әкімшілеріне бір ай мерзімде кейінгі қалдыру шартымен қолдау көрсетілген жобалар бойынша барлық қажетті құжаттарды ұсынуды. Премьер-министр кеңсесіне өзгерістер мен толықтырулар ескерілген стратегиялық жоспарларын енгізуді тапсыруды қажет деп санаймыз. Осы қаулы жобасын мақұлдауларыңызды сұраймын. Назарларыңызға рахмет.